Aybek Askarbekulu. Сириядағы өлім, арам өлім. Жалпы өзінің туған ата-анасын және де өзінің 4 баласын, әйелінің әйелі және де 5-ші баласын аяғы ауыр осындай бір азамат өткен айдағанда біздің Атырау облысынан Сирияға аттанып кетті. Бұл жігітпен біз алдын ала сөйлесіп жүргенбіз. Алдын ала сөйлеп. Бұл жігіт ата-анасын кәпір деп айтатындардың қатарында емес еді. Матхали деп айтамыз ғой. Матхализмді ұстанатын, сәләфи бағытының ішінде матхали бөлігін ұстанатын жігіт еді. Сөйлемей, үндемей жүретін, тыныш жүретін азамат осы аттан кетті. Енді бұл жерде бұның қазір өзінің егіз бауыры бар, және де інісі бар. Олар да сол бағытты ұстанушы. Сол кісілермен сөйлесудегі анықтағанымыз ана жақта кеткен бұрынғы таныстары, бұрынғы таныс достары, өзінің пікірлес бауырлары, ахибраттары сол жақта жүріп, бұларды азғырады. Кел, мына жерде жағдай былай, мына жерде жағдай былай. Ана жерде кәпірлер басқаратын, намаз оқымайтын, сені түсінбейтін адамдар басқаратын мемлекетте не жасайсың? Ол жерде не істейсің? Одында бала шағаң, ағайын туыс түгел таста, кәпір олар. Сен мына жерге қайт, нағыз мұсылмандық, нағыз джихад осы жерде, нағыз нәпсімен күрес осы жерде деп олар шақырады. Яғни санасын олайды. Санасын олайды. Және де бұлар өлімнен еш қорықпайды. Не дейді? Өлсек шахидпіз дейді. Осы нәрсе олар жетелік бітеді. Өлсек шахидпіз деген. Ал енді бұны жаңа біз осы жерге съезге келген сол жақтың азаматтарымен сөйлесіп отырмыз. Сол жақтан келген олар айтады, жоқ ол арам өлім. Бұл шахидтық емес ешқандай. Бұл арам өлім. Олар жаңа айтып отыр, біздің еліміздегі проблема олардың келіп араласқанын қаламаймыз, және олардың келіп араласқан сайын бүлік үстіне бүлік, мәселе үстіне мәселе, дау үстіне дау туындап жатыр дейді. Және осы атап айтатын болсақ, Орта Азиядан келгендер бізді бүлдіріп жатыр дейді. Ол жақта жаңа өзіңіз білесіз, топ топқа бөлініп кеткен, екі топқа емес, бәлен топқа, топ топқа бөлініп алып бір біріне қылып жатыр. Қару ұстап жүрген адам анау да мұсылман, мынау да мұсылман. Пайғамбарымыздың хадисі бар. Екі мұсылман бірін бірі өлтіретін болса, екеуі де тозақта дейді. Сонда пайғамбардың жанындағы достары, яғни сахабалар сұрайды, ия Расулла, өлтірген адамды түсіндік, өлген адам неге тозақта дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деді? Ол да мынаны өлтіремін деген ниеті болды дейді. Яғни бұл өлтіре алмаса, ол өлтіретін еді дейді. Сондықтан да екеуі де тозақта дейді. Осы хадистен алатын болсақ, ол жақтағы өлгендердің ешқайсысы шахид емес, арам өлгендер. Яғни бірін бірі өлтірген мұсылмандар олар. Сирияға кеткендердің, соғысқа кеткендердің ата-аналарымен сөйлесіп, туған туысқандарымен сөйлесіп, олар шақырдай, қалай шақыртамыз, не істейміз деген жұмыс жасап жатырмыз. Бұлар кейбіреулерінің жаңағы бауырлары, достары, ағайындар әлі күнге дейін сөйлесіп тұратындар бар. Солар арқылы шақырсақ, олар қайтуға ниеттері де жоқ. Ол жақталар қайтуға ниеттері де жоқ. Және де басқа шетелдерде дін ілімін оқиын деп кетіп, ақидадан адасып, шариғаттан шатасып, жаңағы сәләфи бағытта оқып жүргендер бар ғой. Солардың жақындарымен, отбасымен, ата-анасымен сөйлесіп жатырмыз. Қайтарайық, бұларды қайтайық. Қайтару үшін не керек? Ақша керек па? Басқа қандай көмек керек? Сөйтіп шақырып жатырмыз қазіргі күнде. Ішінен үш азамат қайтуға ниетті екенін айтып жатыр. Келгеннен кейін жұмыс тауып берсеңіздер, дұрыс оқуға түсірсеңіздер, және де қайтуымызға ақша төлесеңіздер, біз қайтуға ниеттіміз деп қазір үш азамат мойындап отыр. Қалғандары қайтуға ешқандай ниет жоқ. Сол шетелде шариғаттан шатасып, ақитадан адасып, сәләфи бағытында оқып жүргендердің өзі сондай.